Қайырлы күн, құрметті оқушылар. Бізде қазақ тілі сабағы 5-ші бөлім биоалуан түрлілік, қызыл кітапқа енген жануарлар мен өсімдіктер. Сабағымыздың тақырыбы Қазақстандағы қорықтар. Сабағымызға берілген оқу мақсаты тұтас және аралас мәтіндердегі кесте, диаграмма, сызба, сурет, ақпараттарды салыстыру, тұрлаулы және тұрлаусыз сөйлем мүшелерінің сөйлем жасаудағы өзіндік орнын, қызметін түсініп қолдану. Күтілетін нәтиже тұтас және аралас мәтіндердегі кесте, диаграмма, сызба, сурет ақпараттарды салыстырады. Тұрлаулы және тұрлаусыз сөйлем мүшелерінің сөйлем жасаудағы өзіндік орнын, қызметін түсініп қолданады. Тыңдалым мәтіні Қазақстан қорықтары туралы бейне материал. Қорықтағы табиғи ресурстарды сақтаудың негізгі жолдары белгіленген. Қорықтардың басты мақсаты табиғи ландшафтылар эталонын мұндағы тіршілік ететін өсімдіктер мен жануарлар дүниесімен қоса сақтау, табиғат кешендерінің табиғи даму заңдылықтарын анықтау. Қазақстан бүкіл қорықтар саны жөнінен ТМД арасында 16-шы орында алады. Дегенмен республика жерінің көлеміне шаққанда қорықтар үлесі жөнінен 13-ші орында. Бұл Қазақстан секілді ұлан байтақ республика үшін қорықтар көлемінің әлі де болса аз екендігін көрсетеді. Қазіргі кезде нақты 10 қорық жұмыс істейді. Қазақстандағы қорықтардың барлық ауданы 1,610,793 гектарды құрайды. Бұлар әрине Қазақстан табиғатының алуан түрлі табиғат жағдайларын толық көрсету үшін жеткіліксіз. Сондықтан болашақта ғалымдардың табиғатты қорғау қоғамы өкілдерінің ұсынуымен тағы да 15 қорық ұйымдастырылу жоспарда бар. Қазақстанда мынадай қорықтар бар: Ақсу-Жабағылы қорығы, Алматы қорығы, Барсакелмес қорығы, Қорғалжын қорығы, Марқакөл, Наурызым қорығы, Үстірт қорығы, Алакөл қорығы, Батыс Алтай қорығы және Қаратау қорықтары орналасқан. Ақсу-Жабағылы қорығы оқылым мәтіні 139 бет. Ақсу-Жабағылы мемлекеттік тарихи қорығы 1926 жылы шілденің 14 күні құрылды. Қорық туралы құжатта табиғи ескерткіші ретінде Ақсу мен Жабағылы өзендерін, барлық ағаш және тал-шілік, шөп шамылғыларын, жан-жануарлар әлемін қол тимеген табиғи қалпында сақтап қалу мақсатында құрылғаны атап көрсетілген. Қорықта 114 мұзтау бар. Ең биік тау Сайрам шыңы. Оның биіктігі теңіз деңгейінен 4238 метр. Жергілікті халық бұл тауды ақ түйе өлген деп атаған. Өйткені таудың көрінісі жансыз, жатқан түйеге ұқсайды. Қорықтың орталығында биік мұзды Бұғылы тұр шыңы бар. Бұл тауда бұғылар мекендейді. Ақсу-Жабағылы мемлекеттік тарихи қорығы өте сирек кездесетін жер бетінен жоғалып бара жатқан жануарларға бай өлке. Тапсырма: оқылым және тыңдалым мәтіндерін салыстыру. Тілдік мақсатта берілген тақырып пысықтауыш. Пысықтауыш дегеніміз етістіктен болған баяндаушты мекен, мезгіл, қимыл мен сын мақсат жағынан айқындап тұратын сөйлемнің тұрлаусыз мүшесі. Пысықтауыш қызметінде жұмсалатын сөздер үстеулер, үстеу мәндес есімдер, сапалық сын есімдер мен мекендік, мезгілдік, мақсаттық, амалдық мағыналарда жұмсалатын септеулі зат есімдер. Пысықтауыштың негізгі белгілері: бірінші, іс-қимылды мезгіл, мекен, мақсат, сын, қимыл, себеп, мөлшер жағынан пысықтап тұрады. Екінші, қашан, қайда, қалай, неге, не үшін, неліктен деген сұрақтарға жауап береді. Үшінші, байланысу түрлері меңгеру, жанасу және қабысу. Пысықтауыш болатын сөз таптары: үстеу, барыс, жатыс, шығыс септіктегі зат есімдер, сан есімдер, еліктеу сөздер, есімшелер. Мысалы, көре-көре көсем боларсың, сөйлей-сөйлей шешен боларсың. Қалай көсем боларсың? Көре-көре көсем боларсың. Мұнда көре-көре деген есімше, яғни ие жалғау арқылы жасалып тұр. Пысықтауыштың мағыналық түрлері және олардың жасалу жолдары. Пысықтауыштың 6 мағыналық түрлері бар. Олар: мезгіл пысықтауыш, мекен пысықтауышы, мақсат пысықтауышы, амал пысықтауышы, себеп пысықтауыш, мөлшер пысықтауыш. Осыларға жеке-жеке тоқталып өтейік. Бірінші, мезгіл пысықтауышы. Мезгіл пысықтауышы мезгіл үстеуінен, жатыс септігіндегі мезгіл мәнді зат есімнен, септеулі күшлаулы сөзден жасалады. Оның сұрағы: қашан, қай кезде, қай уақытта. Келесі пысықтауыш мекен пысықтаушы. Мекен үстеуінен,
атау, ілік, табыстан басқа септіктерде тұрған зат есімнен жасалады. Оның сұрақтары қайда, қай жерде, қай уақытта, қайдан. Мақсат пысықтауышы. Мақсат пысықтауыш мақсат істеуінен, ғалы келі тұлғалы көсемшелерден, үшін шылаумен келген есім сөзден жасалады. Мақсат пысықтауышының сұрағы кім үшін, не үшін, неге, қандай мақсатпен. Амал пысықтауыш. Амал пысықтауышы қимыл сын істеулерінен, көсемше тұлғалы есімдіктерден, еліктеу сөздерден жасалады. Амал пысықтауышының сұрақтары қалай, қайтып, қалайша. Себеп пысықтауышы. Себеп пысықтауыш өткен шақтық есімшеден жасалады. Оның сұрақтары неліктен, не себептен. Пысықтауыштың мағыналық түрлерінің соңғысы мөлшер пысықтауышы. Мөлшер пысықтауышы мөлшер істеулерінен, мөлшер мәнді сан есімдерден тұрады, жасалады және қашан, қалай деген сұрақтарға жауап береді. Мысалы, аз сөйлеп, көп тыңдар. Қалай сөйлейді? Аз сөйлеп. Қалай тыңдар? Көп тыңдар. Бұл жерде қалай деген сұраққа жауап беріп, мөлшер пысықтауыш қызметін атқарып тұр. Кері байланыс тапсырмасы. Бізде кері байланыс тапсырмасына екі тапсырма берілген. Біріншісі, Қазақстан қорықтары туралы кестедегі мәліметтерді пайдаланып және ізденіп, бір қорық туралы мақала жазыңдар. 5 сөйлемін сөйлем мүшесіне талдаңдар. Екінші тапсырма, тест сұрақтарына жауап беру. Кері байланыс тапсырмасын күнделік кезет немесе Күнафина 64 поштасына жібереміз. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.